Бәріңізге ассалаумағалейкум. Балмен емделу. Ұйқысыздықтан арылғыңыз келсе, жатардан жарты сағат бұрын бөлме температурасындағы бір кесе суға бір ас қасық бал араластырып ішіп алыңыз. Бір-екі аптадан соң ұйқыңыз қалыпқа келеді. Энурез кезіндегі қуық әлсіздігі жағдайында ұйықтар алдында бір шай қасық бал жеңіз. Ал бұлшықеттер құрысса, күніне 3 реттен 2 шай қасық балдан жеп тұрыңыз. Ревматизмнен емделу үшін қара шомырдың бір кесе шырынына 3-2-1 қатынаста бал. Әрбір жарты литр қоспаға бір ас қасық бал қосыңыз. Белсіздікті емдеу үшін ұнтақталған грек жаңғағына 1-1 қатынаста бал қосып жеңіз. Оны тамақтанудан соң жарты сағат өткенде 2 шай қасықтан қабылдағаныңыз жөн болады. Денсаулығыңыз мықты болсын.